шет ел азаматы неге қорғайды екен, бұл көздеген мақсаты не екен, орыс пен қазақты бір-біріне ұрыстырғысы келе ме екен? Маған қазақ тілі өзге тіл емес біріншіден. Бұл менің ана тілім. Мен неміс емеспін, ағылшын емеспін, итальян емеспін, араб емеспін. Мен түрікпін. Әрине қазақ тілі менің тілім. Біздің кейбір әсіресе орыс тілді топтар неліктен Түркия азаматы осы қазақ тілімен айналысады. Біздің кейбір зиялы қауымның өзі жұмған аузын ашпай жүргенде, немқұрайлық танытып жүргенде қазақ тіліне бұл не белсенділік деген мәселені көтереді де, ерсілеу болса да. Соған не жауап берер едіңіз? Біріншіден, біз түркі халықтары бір қайнар бұлақтан нәр алып, су ішіп, пайда болған халықтарымыз. Біз негізі бір ұлтпыз. Содан кейін әрине бөлініп, әрқандай мемлекеттерге ие болып жүрміз, дұрыс. Сол үшін маған қазақ тілі өзге тіл емес біріншіден. Бұл менің ана тілім. Менің шешем қазақ қой, білесіздер. Ондай болмаған күннің өзінде, шешем қазақ болмағанда, таза түрік болған күннің өзінде де қазақ тілі менің ана тілім болып есептелінетін еді. Қазақ тілі менің ана тілім болғаннан кейін, әрине анамның намысына кір келтірмеуге мен тырысуым керек. Соның жолында мен күресуім керек әрине. Енді мені әсіресе бұл орыс тілді сайттар, немесе енді орыстанып кеткен азаматтардың кейбіреулері өзге ұлттың өкілі, басқа мемлекеттің азаматы деп жиі айтады. Бірақ бір нәрсені ескеру керек. Мен неміс емеспін, ағылшын емеспін, итальян емеспін, араб емеспін. Мен түрікпін. Әрине қазақ тілі менің тілім. Қазақ тілі оның ішінде мен филология ғылымдарының докторы ретінде көп айтып та жүрмін. Түркі тілдерінің ішінде ең байы, ең қуаттысы, ең күштісі. Мен қазақ тілімен мақтан етемін қазақ тілін. Түркі тілдерінің ішінде қазақ тілі деген бұтағы бар деп мен өте қуаныштымын. Оғыз Доған ол кім? Сол жайында Оғыз Доғанның өзі шынайы пікірі қандай? Мен Стамбул қаласының тумасымын. 1973 жылы дүниеге келгенмін. Бастауыш мектепті, орта мектепті туып өскен қаламда Стамбулда бітіргенмін. Университетті Измир қаласына барып түркология факультетінде оқығанмын. Мен университетті бітіре салып, бір жыл жұмыс істеген, сабақ бергеннен кейін Қазақстанға келгенмін. 95 жыл, мен 97 жылдар аралығында Қожа Ахмет Яссауи атындағы Түрік Қазақ университетінде 2 жыл сабақ бергенмін. Түркістанда, Кентауда, Шымкентте, Жетісайда. Сол кезде біз жаспыз ғой. Сол қазақ халқы бізге құшақ жайып, нанын бөлісіп дегенде кәдімгідей біз қазақты танымай, Қазақстанды көрмей жүрген кездің өзінде өмірімізді қазаққа, қазақ халқына арнаған адамбыз. Ондай болған болса да, біз шынымен Қазақстанға келіп, шын өмірде келіп, сол жерде Қазақстанның суын ішіп, нанын жей бастағаннан кейін, мен айта алам, мен көзқарасым әбден өзгерді. Одан да қатты жақсы көре бастадым. 97 жылдан кейін мен Түркияға қайттым. Сол магистратура диссертациямды сол жылы бітірдім. Магистратура диссертациямда қазақ, ноғай және қырым тілдеріндегі мақал-мәтелдердің тілдік байланыстары тақырыбын зерттедім. Жарекел. Сосын ары қарай докторантурада Түркияда көп ғалым зерттемеген саланы таңдадым, фонетиканы таңдадым. Оның ішінде менің ойымша түркі тілдерінің ішінде фонетика жағынан ең қызығы, ең тартымды тарихи құбылыстарға ие тіл осы қазақ тілі болды. Сол қазақ тілі бойынша фонетика еңбегін жаздым.
сіз жасаған мәлімдемелерден кейін сол ресми орындардың өкілдері, прокуратура болсын, жергілікті әкімшілік болсын, сізге қандай да бір қолдау танытты ма? Оғыз мырза, сіздің істегеніңіз дұрыс екен. Қайсысы осы заңды бұзып жүрген? Көрсетіңізші. Біз сазайын тарттырайық дегендей бір ұсыныстар, қолдау, ілтипат, пікір білдірілді ме? Өкінішке олай ондай болған жоқ. Бұл менің онсыз да ренжіп жүрген бір жағдай деп айтуға болады, рұқсат етсеңіз. Өйткені мені тек қана марапаттау үшін, мені мақтау үшін, мені қолдау үшін шақыруыма мүмкін еді. Бірақ мен Қазақстанда жүріп жатқан адам ретінде көп жала өсектер шығарылып жатыр. Бұл шетел азаматы неге, жаңа сөйлестік қой, шетел азаматы неге қорғайды деген, бұл көздеген мақсаты не екен, орыс пен қазақты бір-біріне ұрыс тұрғысы келе ме екен деп. Себебі менің ойымша сөзіңіз аузыңызда бұндай уәждерді шығаратындар бұл әрсіздіктің көрінісі. Басқа заңдық айтылатыны, ортаға салатыны жоқ, соғықтан келіп етектен жармасатын анау кандидаттар сияқты менің ойымша. Жалғастыра беріңіз. Мен мемлекеттік органдардан, шынымды айтсам, қолдау көрсетіп емес, жағдайды білу үшін де шақырылуды күттім. Өкінішке орай шақыру болған жоқ. Енді ондай болғанда мен қуанар едім. Өйткені мен өзім мақсатымды сізге қалай қазір түсіндіріп отқан болсам, лауазымды тұлғаларға да түсіндіріп, ол кісілермен кеңесіп керек болса, олардың мүмкін Оғыз мырза сіздің жасағыңыз дұрыс, бірақ битпесеңіз жақсы еді деген сөздер де болатын шығар. Мен ол да қымбатты мен үшін. Ескерту. Енді жақсы мақсатпен жасалған, әсіресе біздің тәуелсіз Қазақстан Республикамыздың мемлекеттік органдар тарапынан жасалатын ескерту мен үшін өте қымбатты. Ескерту да болған жоқ, ондай шақыру да болған жоқ. Неге екенін мен де түсіне алмай жатырмын. Көп азаматтар маған ренжиді. Неге билік туралы бір ауыз сөз айтпайсың деп. Біріншіден, мен қазақтың бір туған бауыр болғанымен, мен шетелдің азаматым, басқа мемлекеттің азаматымын. Сол үшін менің Қазақстанның ішкі істеріне араласуға құқым жоқ біріншіден. Бұл заңды түрде жоқ. Екіншіден, адамгершілік жағынан да, егер мен араласып жүретін болсам, Қазақстан билігі туралы пікір білдіретін болсам, бұл ұят. Екіншіден. Оны сіздер мен ескертуіңіз керек та, Оғыз тоқта. Тіл дедің ба? Жарайды. Сен кімсің енді? Енді бұл қол сынса жең ішінде қалу керек деген сөз бар емес пе? Сонда түсінік бар емес пе? Бұл Қазақстанда проблемалардың бәрі өз ішінде шешіледі. Сол үшін мен билікке деген менің сын пікір айтуымды ешкім күтпесін. Өйткені менің міндетім сол Қазақстан билігін сыйлау. Қазіргі билікті сыйлау, ертең сайлау болып басқа мемлекет басшылары келетін болса, оларды да сыйлау. Қазақ халқы кімді таңдаса, оның басында кім болса, соны сыйлау менің міндетім. Қазақстанда 27 жылдан бері осындай жағдайдың жалғасып жатқаны біріншіден мен намысыма тиеді. Мен сіздердің бір туған бауырларыңыз ретінде, қазақтың жиені ретінде мен намысыма тиеді. Сол үшін мен ойлаймын, Расул мырза осы жерде қалмау керек, бәрі менен күтпеу керек, мен жалғыз жеке адаммын. Мен күшім бәріне жетпейді, және мен үлгере алмаймын. Барлық қазақ азаматтары негізі басқа ұлттардан күтем ондай жақсылықты. Тек қана қазақтар емес, ертең бір ақсақал түріктер, татар азаматтар, орыстың өзі жасаса, қандай керемет болмас па еді? Қазақстанның суын ішіп, азаматтығын ол көп куәлігін ұстап жүрген бір орыс ұлтының өкілі. Мен сол мемлекеттік тілімді таптатпаймын ешкімге деп бір шыға келсе, орыс ұлтының өкілі. Біз соны қолдамайтын ба едік? Қалай шешіледі бұл мәселе? Қазақ халқына өзіне деген, өз ұлтына деген сый құрметін кері қайту керек. Қазақты сыйламайды, өзін сыйламайды. Айнаға қарап өзін жек көретін адамдар болады ғой. Сондай сияқты қазақ өзін сыйламайды. Кейде мен қатты ренжимін, мен достарыма да ескертіп қойдым, сол әлеуметтік желілерде ескертіп қойдым. Менің посттарыма сорлы қазақ, надан қазақ деген сөздер жазбаңыздар. Енді мен бұндай сөзді мен ғашық болып жүрген халқыма айтқызбаймын біріншіден. Екіншіден, бұны жазып отырғандар сорлы қазақ деп жүргенде қазақтың өзі.
қазақтар бірінші өзін сыйлағанды ескеру керек, білу керек, үйрену керек деп айтып отқан жоқпын. Өйткені егер қазақ өзін сыйлағанды білмегенде, ол қазақ хандығы дейтін сол ұлы мемлекетті құра алмайтын еді. Қазақ ұлты өзіне сенбейтін, өзін жақсы көрмейтін, өзіне құрмет көрсетпейтін болғанда, барлық қиыншылықтарға қарамай, бұл Алашорда қозғалысы дейтін ұлт азаттық қозғалысты бір жағынан ағарту жолындағы, қараңғылықтан елді құтқару жолындағы қозғалысты бастамас еді, оны бастай алмас еді. Ол қысқа мерзімді болса да Алашорда мемлекетін құралмас еді деп ойлаймын. Қазір әрине мен Қазақстанда латын алфавитіне көшуді қолдап жатырмын. Көптен бері мен маман ретінде қолдап жазып жатырмын. Өйткені бұл жерде қазақ тілін дамытудан бұрын басқа мақсат бар. Мен сол үшін Қазақстан Республикасының билігін сыйлаймын, құттықтаймын. Өйткені бұл құлдық сана сезімнен құтылу үшін. Бірінші, оны бізге елестеткізетін, оны еске түсіретін жағдайлардан құтылуымыз керек. Сіз орыстың, енді бұл латын алфавитте біздік емес. Біздің сол кәдімгі түрік қағанатындағы ескерткіш тастардағы алфавит, архон жазбалары. Ол біздікі. Бірақ бұл кирилл орыстікі болса, латында өзіміздікі емес қой. Бірақ қазір орысқа берілген сана сезімнен, сол құлдық санадан құтылу үшін бұл өте қажетті қадам, біріншіден. Екіншіден, түркі әлемінде біраз түркі мемлекеттері латын алфавитті қолданып жатқандықтан, ол бірлік ішінде керек. Маған әрине маман ретінде нұсқалары ұнамайды, оны ашық түрде айтуым керек. Бірінші шыққан, жарияланған нұсқасы да қазір стейк деп орналастырайық деп жүрген нұсқасы да маған ұнамайды. Өйткені енді бұл жерде латын алфавитіне ең ескі тәжірибе Түркияда. Мен енді Түркияға ұқсап кетсін дегім келмейді, бірақ алғаш рет сол түркиялық бауырларыңыз бастағаннан кейін кез келген түркі республикасындағы латын алфавиті оған ұқсау керек деп ойлаймын. Мысалы үшін бір деген әріпте біз түркшеде басқаша көрсетіп, сіздер басқаша көрсетіп кетсеңіздер, онсыз да біздің тілдеріміз бір-бірінен ажыратып, алыстап кеткен. Мен Түркияда жастарды қазақ тілін үйренуге шақырып жатырмын. Біраз Түркияның азаматтары қазақ тілін үйренді келе жатыр. Менің сол үндеуіммен, мен шақыруыммен. Бұндай азаматтарға жеңілдік болсын деп. Жалпы біздің қарапайым елдеріміз бір-бірін ең болмағанда жазу жүзінде түсінсін деп. Мен ойлаймын, Қазақстан Республикасы барлық түркілердің бір-бірін түсінуге ыңғайлы нұсқаға өту керек. Бірақ қандай жаман нұсқа болса да, ол өту керек бәрібір. Қолдаймын. Енді маған ең ұнамайтын нұсқанда мен қолдаймын. Өйткені бұл тез арада өтіп кететін қажеттілігі бар, соны талап ететін жағдай. Мен негізі менің ғылыми еңбектерінде қолданып жүрген нұсқа бұл тіл институтының нұсқасына өте ұқсас. Бірақ бір айтып кететін жағдай, 27 жылда ешнәрсе өзгерген жоқ па? Көп нәрсе өзгерді. Мен өзім куәсімін. Тәуелсіздіктің 4-ші жылынан бастап мен Қазақстанда жүрген адаммын, айттым ғой, 22 жасымда Қазақстанда жүргенде де осындай жағдайлар болып жататын еді. Мен сол орыс тілділермен неге қазақша сөйлемейсіңдер маған деп ұрсатын едім сол күннің өзінде. Ол кезде егер бір орыс ұлтының өкілімен ұрысып қалғанда, қазақ бауырлар бүйтіп қарайтын еді. Ешқандай қолдау көрсетпей, бүйтіп қарап көреді. Сол баяғы отаршылдық сана сезімі ғой. Қарап отыратын еді. Мен ол кезде жүрегім қатты ауыратын еді. Мен шынымды айтсам, қазақ халқының осыншама өзгергенін мен де күткен жоқпын. Мен танимын деп жүрмін ғой. Бірақ көрдім, қазақ халқы ояныпты. Мен соны Эйр Астана оқиғасынан кейін сол видеоны әлеуметтік желіге жүктегенде өз көзіммен көріп, куә болдым, әлде куә болып жүрмін. Қазақ ол баяғы қазақ емес. Ол енді 100% болмаса да 90% оянды,
мен оны көріп қуанып жүрмін. Өйткені осы 22 жаста мені неге қолдамай жатыр менің бауырларым деп мені жылатқан қазақ қазір мені қуантып жатыр.